екінші әйел алсам деп кейде ойлаймын. Ол екінші әйелмен ұйықтап жатқанда аяқ астынан бірінші үйімдегі балам ауырып қалды мен ауадай қажет болды. Ол солдан менің балам тұрып мені іздеді. Сонда мен қасынан табыла алмай қалдым да. Қандай сорлылықта. Ол мен сол баланың достойын әкесім бе, соның басында ұйықтауым керек мен, міндетті. Бөтен жерде жатпауым керек. Мен үстімде кірлеткім келмейді. Мысалы кезінде болған, мысалы мен намазда емес кезінде де жүргем. Бірақ сол кезде осы түс болған менде. Мен үстіме таңертең балам иіскеп шығарып салады, мен құшақтап иіскеп, менің балам иіскегенін сен көрсең таңғаласың. Мен ойым бәрі иіскейді. Сосын қайтып келгенде мен басқа бір әйелді құшақтап бөтен иіспен келетін болсам, не деген сорлы әке боламын. Мен баламды ренжіткім келмейді ешқашан. Мен баламды таңертең қандай иіспен кеттім, сол иіспен оралғым келмейді. Балаңыз үшін? Келеді, балам үшін. Мен баламды бірінші алда, екінші баламды алдағым келмейді. Әйелімді мен көңілге келмесін. Мен баламды әйелінен жоғары қоямын. Себебі баламды алдағым келмейді. Өліп барсам алдағым келмейді. Егер де менің бойымнан бір жаман қасиет егер балам білетін болса, мен онда тірідей өлікпін онда. Сондықтан мен ешқашан баламды алдамаймын. Балаларымды мен өлердей жақсы көремін, қатты жақсы көремін. Менің баламның көзінен аққан бір тамшы сол мен үшін жылайтын болса, мен өзім сол жерде атып тастауға барамын. Кешір мені өзім.